Мен әлі білмейм. Кешігіп жүресіз? Кешігіп жүрем. Адамдардың келбетін жаттай алмайым. Түрін. Мысалы, көрем, оқысымен сөйлесем, 5 минут болсын, 10 минут болсын сөйлесем, мысалы, бір айналып кеп оқысыға қараған кезімде, мүлдем есімде жоқ. Масқара, мен өлем, ол өте жаман, өте үлкен кемшілік деп. Сондықтан да мен соны жоюға тұрсам. Және де көп менің кемшіліктерім, жарайды, ондан айтпай қойды. Өзім жақсы көрем қойды. Сенің айтсаңыз жеткілікті. Жақсы көрем деп қойдың қой өзімді, сондықтан айтпай қойды. Мадина, жүрегіңіздің жұмысы мінсіз бе? Қай сәттері жүрегіңіз ауырады? Жалпы жүрегіңізді тексерттіңіз бе кардиолог маманы? Иә, менде тахикардия, енді ол жасыратын жоқ, ол жүрек тез тарсылдайды. Мінсіз емес жүректің жұмысы. Қай сәттерде ауырады? Ауырмайды жүрек, ауырмайды. Біздің еліміздегі адамдардың жағдайы тыныш болып, жағдайы берекелі болып, аман болып жүрсе, менің жүрегім ауырмайды. Құпия сырды сақтай аласыз ба? Негізі сақтай аламын. Мысалы, менің тіпті әріптестерім маған толығымен, бәрін достарым айтып атады. Ол сол айтылғанмен сол менің ішімде өледі қалады. Ал сіз өзіңіз еш бір сырды жасырмай айтатын, боямасыз, оны ешқандай суреттемей ақ, бірдемелерді жасырмай айтатын сырлас кім бар сізде? Екі досым бар сондай. Жақын, олар Астанада тұрады осы жерде. Жахадат, Наташа. Сол екі құрбымнан мен мүлдем ештеңе жасырмай. Сіз бір сәтте, мысалы, фармацевт болсаңыз, қандай дәрі ойлап табар едіңіз? Рак ауруынан керемет бір мезгіл ол адамның қиналғандарын бір мезгіл емдеп тастайтын дәріні ойлап табар едім. Сіз үшін ең жағымды, ең тәтті, ең әдемі дауыс кімдікі? Қазақстандағы ма? Жоқ, жалпы. Андреа Бочелли. Сол кісінің, сол әншінің дауысын естіген кезімде мен кәдімгідей бір трансқа түскендей боламын. Бетті қызартпай-ақ өтірік айтуға бола ма? Өтірік айтпау керек. Өтірік айтпаңыздар, тек қана бір жағдайларды жасыра салыңыз. Бірақ өтірік айтпаңыздар, сөзіңізде бетіңіз қызармайды. Нәзік жандыларды гүлге теңейді ғой. Өзіңізді қандай гүлге теңейсіз? Қандай гүлге ұқсаймын деп ойлайсыз? Бірақ ешқашан Раушан еместі. Өйткені мен роза емеспін, менің ондай тікенектерім жоқ. Мен мүмкін ойланып көрмеппін. Осы сәттегі көңіл күйіңіз қандай? Өте тамаша. Бір сондай, мен шыны керек осы сырласу бағдарламасына келердің алдында бір Алла Тағаладан сұрадым тіпті. О, Алла Тағала, Алла Тағала маған бір қинап жатса, мені бір ыңғайсыз сұрақ қойып жатса, мені бір сасқалақтатып жіберсе, бір күш бере гөр деп, кәдімгідей күш сұрадым мен осы бағдарлама бару үшін. Бірақ мен бір сондай бір бағдарлама маған енді басталған сияқты сондай күйде жүрмін, сондай күйде отырмын. Сондықтан да маған тағы да сәл отырғанымызда бір екі сағат мүмкін мен сізге барлығын өзім ашып мінекей деп салып берер едім. Тамаша, керемет сұхбат болды. Сондықтан көңіл күй. Иә, әйгерім, сізге рахмет. Мадина, сіз мақтауды сүйесіз бе? Иә, мен сүйем. Мақтайды сүйем деп. Бірақ енді ажырата білу керек, мен ойлаймын. Бізге уақыт тауып, бөліп, жаңағыдай ішіңіздегі жеңілдеп қалдым деп отырсыз ғой. Барлық сырыңызды енді мен бүкпесіз айтқаныңызға сенгім келеді. Бүкпесіз айтуға тырысқаныңыз үшін үлкен алғысымды білдіремін. Бұндай сырласулар бізде әлі талай болады, жаңа сіз айтып жатырсыз, әлі де біраз нәрсені айтуға болушы еді деп, әрине талай сұрақ қойылмай қалды. Астана телеарнасының көрермендері, осымен сырласу бағдарламасы тәмам. Мадинаның қаншалықты бүкпесіз сырласқанын, қаншалықты бізге сырын ашқанын әрине сіздер бағамдай жатасыздар. Мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын.